Барлықтарына сәлем достар, сендермен Нұртілек және біздің жаңа видеомызға қош келдіңдер. Бұл видеода достар біздегі мына захват, ой, захват деппін ғой, мына чемпионатты өтетін боламыз достар. Қараңыздар, мен деген мына Нұртілек Гейминг деген аккаунттамын достар. Бұл деген Асылбек екеуміз батыл жасаған аккаунт достар. Короче, бұл деген қазір осы чемпионаттың аяқталуына 2 сағат қалыпты достар. Біз деген осы 2 сағаттың ішінде осы чемпионатты өтуге тырысамыз. Олай болса біз видеомызды бастаймыз. Кеттік ал. Так, достар, все, біз деген уже ойынымызды бастаймыз. Короче, мен деген мына бір команда таптым. Мына я девочка дейді. Девочка болса не істейміз? Короче, вот, енді Сэнди, Эль Примо және Поко біз деген осы үш игрок болып ойнап жатырмыз. Қазір осы командамен біз деген ұтуға тырысамыз. Және достар, бірден каналға тіркеліп, лайктарыңды басып отырыңдар, қызыл кнопканы сері алып кетіңдер достар. Міне осындай болып сендерде де сері болып тұру керек достар. Если что, және достар, сендерге көп-көп рахмет каналға тіркеліп жатқандарың үшін. Короче, достар, біздің вот міне ойнап жатырмыз. Сендер каналға тіркелдіңдер деген ойдамын. Егер тіркелмесеңдер, тіркеліп отырыңыздар достар. Так, біз деген пока что бұл ойында біз деген ұтып жатырмыз. Мен деген мыналарды гаджетімді шашып жіберейін. Енді, ай-яй-яй-яй. Все, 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 достар, біз деген ұттық. Мына жерде кольт өлтіріп тастай аламын ба? Жарайды, өлтірмей ақ қоя салайын. Қазір өздері өліп қалады. Бізде 6, 4, 3, 2, 1, все, біз деген ұттық. Все, бізде бірінші ойын деген өте, өте оңай болып шықты достар. Короче, біз деген, бізде уже бір поражение бар. Короче, бірінші этаптың екінші нөлінде уровень ма, короче, сода біз деген мана ғана ойнадық, ұтылып қалдық. Бізге кішкене қиын болып кетті достар. Че там, ана команда өте күшті болып шықты, біз деген ұтылып қалдық. Енді мен деген екінші ойынды түсіргім келіп тұрған жоқ. Қазір соңғы ойынға келген кезде кесеміз. Захват кристалдың соңғы ойынына келген кезде. Так, достар, короче, біз деген уже екінші ойынды бітірдік. Екінші ойын дегенде мына захват кристалдың уже соңғы ойынында келдік. Қазір біз деген осы ойынды ұтсақ, біз деген уже бірінші турды өттік десек те болады. Сөйтіп біз деген ары қарай браул ма, захват кристалл ма, сол болады. Ай, мына жерде Фрэнк. Ай, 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 Фрэнкте ульта бар. Ай, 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 Сэнди, Сэнди. Ай, ё-моё. Ай, ё-моё, мына Фрэнк деген бізді қысып тастады, қысып тастады, от души қысты, ё-моё. Так, достар, мен сендерге қалай ойнап жатқанымызды сендерге көрсетіп жіберейін. Давай. Біз деген енді өйстіп ойнаймыз. Мыналарды хилс етіп жіберейін арттарынан. Так, мына жерде, аха, Фрэнкте ульта бар. Ай, ай, қатты ана. Ой, тупой. Все, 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 все. Достар, көріп отырсыздар ғой, мына жерде өте, өте қиын бізде, достар. Аха, мына жерден Фрэнк келеді. Ай, ух, ё-ма, қатып қалмады, қатып қалмады. Все, қатпасақ болды ғой. Все, хилс етіп жібердік аналарды. Так, мына жерде Пайпер, сосын аналардың үшінші игроктары қайда екенін білмеймін, достар. Ай, интернет қатып жатыр, интернет қатып жатыр, қатпа, қатпа, қатпа. Ё-моё, все. Сэнди өзінің ультасын тастады. Так, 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 так. Все, достар, біз деген міне өйстіп бірінші захват кристалды бітірдік. Уже бізде келесі ойын қандай екен қарап жіберейік. Так, 40 жетон. Так, бізде награда за поимки екен, достар, жарайды. Так, біз бұған. Так, достар, короче, біз деген уже захват кристалды бастадық. Мен деген мына жерге гаджетімді қойып қояйын. Если че, ульта керек бұл жерде, только мына біздің мына ойыншыларымыз командадағы, короче, бұл жерде Дэрилді алды және Булды алды, ал мен мына Боны алдым, достар. Мында тастайын, чтобы бізге Қазір ұту оңайырақ болу үшін мен деген Боны алдым. Так, аха. Мен деген мына жерден тағы да гаджет толтырып алайын ультамды. Гаджет деген қалай кетті? Так, бізде уже толуда. Так, мына жер бұл келе жатыр. Ультамды ана тастайын. Негізі мына Бо бар ғой, қазір читер болып кеткен сияқты бар ғой. Ох, бір өлтіріп тастадым, мына не істеп кетті. Короче, мына жер гаджеті деген бұның ульта толтырады или осы командадағыларды, және мына пассивкасы вообще күшті. Мына шөптердің араларында кім бар, кім жоқ екенін бірден көруге болады. Және мына жерде Роза. Так, біздің Роза да бәрібір ғой. Так, так, мына жерде Биби. Ай, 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 ё-моё, жарайды, қашып кетті, қашсын. Бізге әйтеуір осы ойында ұтсақ болды, достар. Может, біз деген тағы да екінші рет осы ұтатын шығармыз, достар. Вот мына жерден, ай, ай, Роза, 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 ай, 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 15-те 21, достар. Так, аха, біреуін өлтірдім. Так, енді менің ультамды мына жерге тастап қояйын, если что біреу келіп қалар. А, жоқ, вот Биби. Мен деген мына жерге тағы да гаджетімді қойып тастайын. Все, достар, бізде уже вот, достар, короче, біз деген мынадан захват кристалл, ойбай, награда за поимкиден уже біз деген біреуін өттік. Енді біз деген екінші этапты сендерге көрсете алмаймын, себебі көрсетсем, видео деген көп уақытта кетіп қалады, достар. Короче, достар, біздің уже мына захват, ой, захват деп бердік қой. Короче, награда за поимкидан уже соңғы ойынына келдік. Мен деген екінші ойынды түсірмей жатырмын, себебі қазір түсірсем, көп уақытта кетіп қалады, достар. Сондықтан мен деген көп уақытта кетіп қалмас үшін мен деген стопқа қойып жатырмын. Короче, мына жерде бізде пока что ешқандай поражение келіп жатқан жоқпыз. Біз деген барлығы нормально, достар. Мына жерде кім еді? Бит, осы бит. Так, ар жақта бум бум. Бізде мына жерде мына, ой, девушка моя хорошая, ана бірінші, екінші ма, бірінші пассивканы қойыпты, вторая жизнь деген ба, соны қойыпты, достар. Так, мен деген мына жерге тағы да гаджетімді қойып қояйын, чтобы біз деген ұтуымыз, ұту оңай болу үшін, достар. Ой, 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 давай, ат, аха, ой, мынау біздің Шелли деген, достар, кішкене тупой. Так, мына жерде, ай, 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 өлдім. А, достар, бізге срочно хилиться етуіміз керек, себебі бізде аз ғантай ғана хпмыз қалды. Так, мына жерден біз деген битті көрдік мына, аха, әне, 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 әне. Так, мына жерге мен деген бұл келді, бұл келді. 14-те 1, достар, біз деген өте жақсы келе жатырмыз, достар. Так что каналға тіркеліп отырайық, достар. Давайте шынымен каналға тіркелейік. Бұл деген өте сендер үшін видео түсіріп жатырмын, өте қызық видеолар, достар. Так что мені осы старание ма, сол үшін каналға тіркеліп кетейік, достар. Ай, ё-моё, өліп қалдым. Жарайды, жарайды, 6-да 8. Так, мына жерде бұл жатырмыз. Так, все, біз деген уже мына награда за поимкиді өттік, достар. Может, біз деген екінші рет осы чемпионатты өтіп тастаймыз, достар. Давайте көрейік. Так, мен деген Пенниді алайын, мына асадағы. Так, Пенни, Пенни, вот мына бірінші пассивкада тұра берсін или екінші ма. Все, достар, біздің уже асаданы бастадық, бірінші ойын. Девочка деген мына ұнамай тұр да, мына девочка деген. Так, аха, енді біз деген мына жерден ай, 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 неге гаджетімді ана жерге қойдым? О, менде уже екі мына болт, болт па, сол бар. Короче, қазір мен ана жерге пассив гаджет атакамды қоямын, турелкамды. Қатып жатыр, достар, қатып жатыр интернет. Ой, хороший, ё-моё, достар, қараңыздар, вообще дұрыс жүре алмай жатырмын. Так, мына жерге Джесси келді. Ай, все, давай, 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 ұтуымыз керек. Если что, менде турелкам бар. Так, ай, қатып жатыр, достар, не екенін білмеймін, өте қатты қатып жатыр. Ай, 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 ё-моё, анау мына ворон деген ультасын қоймай, ой, бұлтты алмай кеткен қазір. Так, біздің атып жатырмыз 4-те, уже 5-те 2. Все, все, біздің осы ойында по-любому ұттық десек те болады, себебі ар жақта аналарда уже 12 процент қалыпты. Мен деген қазір бір деп ұттық, достар. Все, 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 достар, бұл ойын деген бізге өте өте изи болды, изи шмизи болды. Короче, қазір мен деген екінші ойынды түсірмеймін. Короче, мен деген уже үшінші ойында кездесеміз, давайте. Так, достар, короче, біз деген уже мына асаданың уже сегізінші победасын өттік. Енді бізде асаданың соңғы ойыны қанда ғана қалды және бізде мына жерде ограбление мен браул бол жай қалды. Так, достар, бізден уже бастадық ойынымызды, достар. Және сендер жай отқанша бірден каналға тіркеліп Мына қызыл кнопканы сэр алып кетіңдер. Так, пока что жақсы келе жатырмыз, достар. Және мана бізде мана, және достар бізде мана. Короче, достар, мана бізде бір поражение болды. Уже бізде барлығы болса, неше? 2 победа, 2 поражение болды, достар. Короче, мана екінші ойында бізде, короче, жаман нуб болды, командамыз өте слабый болып кетті, сондықтан біз деген ұтылып қалдық. Короче, достар, бізде деген пока что жақсы келе жатырмыз. Асадан әлі бізде өзіміздің командаға, өзіміздің зонаға мүлде жіберген жоқпыз, достар. Короче, достар, ё-моё, бізде пока что ұтылып жатырмыз. Мына бізде 3 бот болған, ал аналарда 5 уже сөйтіп, ал бірінші, екінші, мына робот аналарға кетті, жарайды. Мен деген мынаны осы жерге жіберейін. Қазір сындырған кезде мен деген мына барлық удар кетіп қалады. Всё. Уже бізде мына, мына, не дейді, мынаны, мына башня деймін, короче, осы да бізде 73 шықты, жаңа процент қалды, ал аналарда 58 қалды, достар. Қазір мен деген ортамды жинап алайын да, сөйтіп мен деген курилкамды анда қояйын. Бізде уже 5, 4, 3, 2, 1, неше? Я, достар, ё-моё. Бізде, достар, енді жақсы қорғануымыз керек, себебі уже бізде шешуші кезең десек те болады. Ё-моё, қазір бізде өте опасно. Ё-моё, ё-моё, жібермейміз, жібермейміз, достар. Я, достар, бізде уже осы ойында ұттық, достар. Ё-моё, өте жақсы ұттық, достар, өте керемет, достар. Бізде өте жақсы қорғаныш болды, қорғаныс болды. Так, бізде уже қандай ограбление? Ограблениеге мен динамайтты алғым келіп тұр. Все, біздің уже ограблениеға келдік. Мен динамайтты алдым. Мына екеуі әлі Джесси мен Бибимен әлі жүр, достар. Так, мына жерде Барли анда кетеді қазір. Аха, уже біз деген ұтылуымыз керек, ұтылудың түк керегі жоқ. Так, ай, ё-моё, достар, бізден кішкене мен кішкене қысылып қалдым. Себебі ой, все, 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 все. Енді ешқандай қателіксіз біз деген ойнауымыз керек. Так, жақсы, жақсы, жақсы. Мен гаджетімді қолданып кетейін. Все, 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 бізде 27% қана қалды, аналарда бізде 60%, достар. Және, достар, біз мана менің қасымдағы екі игроктың никтарына мүлде мән бермей қойыңыздар, достар. Боқтық сөздер, короче. Оны мен жазған жоқпын ғой. Короче, мана ғана өзім байқадым, достар. Короче, никтарына қарасаң сондай, достар, короче. Мән бермей қойыңыздар. Достар, так, достар, короче, біз деген осы кезде ғана әлі мен екінші ойындамын, достар. Осы ограбленияның екінші ойынындамын, достар. Неге сен үшінші ойынны неге түсірмей жатсың десеңіздер, короче, мен деген мана бір поражение болып қалды. Бізде осы егер ұтсақ, біз деген уже үшінші ойынға кетеміз, ал егер ұтылсақ, біз деген осымен мына аяқталады, достар. Біз үшін мына чемпионат аяқталады. Так, ай-яй-яй-яй-яй, жарайды, достар. Короче, ё-моё, біз ұтайын деп жатырмыз ғой. А, жоқ, ұтайын деп жатырмыз, ұтайын деп жатырмыз. Әйтеуір ешқандай қателік жібермеуіміз керек. Біздің ана мистер Пидің курилкасын сындырып тастады, қазір ұтылмауымыз керек. Все, ұттық, ұттық. Все, достар. Короче, қазір сендерге көрсетіп жіберейін. Так, так, так. Және, достар, сендер осы видеоның соңына дейін қарауларыңызды сұраймын, себебі қазір біз деген бітіріп болған соң біз деген мына жерде Стар Пойнтқа мега ящиктерді ашатын боламыз, достар. Қараңыздар, чемпионат, вот міне бізде последний ойынымыз болуы мүмкін, себебі бізде короче, достар, менде енді ешқандай стопқа қоймай, мына сендерге осы ойынды көрсеткім келіп тұр. Может, біздің осы бір поражениемен осы ойынды ұтып кетуіміз мүмкін, және біз деген мына Стар Пойнттарға, Стар Пойнттарға біз деген қазір мега ящиктер ашатын боламыз, достар. Егер осы ашқанымды көргілеріңіз келсе, видеоның соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Так, әйтеуір ешқандай қателік жібермесек болды. Менде, достар, кішкене қатып жатыр, неге екенін білмеймін. Так, аналар 44% қана қалыпты. Ай-яй-яй. Ё-моё, достар, ұтылып жатырмыз. Ұтылмау керек па? Ана бізде, достар, 5% қалыпты. Мәссаған, достар. Бізде ойын аяқталды, достар. Басында жақсы ғана келе жатқан едік, бірақ біз деген уже ұтылдық. Және мен деген кім жоқ, кім шансты көрген. Эпика бізде 0,5, мифика 0,2, легендарка 0,1, достар, бізде шанс өте жақсы. Так, 3 000 стар поинтқа біздегі мына жерде бір мега ящик сатып аламыз. Так, 1, 2, 3, 6, 1, ой, жоқ, 5, достар. Менде телефон кішкене қатып жатыр, достар. Давайте мен деген мына мега ящик ашпай тұрып бірден каналға тіркелеміз, лайктарымызды басамыз. Может, бізге келесі, аха. Иә, гаджет та түскен жоқ, пассивка да түскен жоқ. Так, бізде 2500. Ё-моё, үш мега ящик аштық, үшеуінде де ешкім түскен жоқ, достар. Короче, достар, осындай видео болып шықты. Егер видео ұнаса, лайк басамыз. Енді біз деген мына чемпионатты өте алмадық. Может, біз деген басқа келесі чемпионаттарда өтеміз деген ойдамыз. Короче, сендер болған мен, Нұртілек. Аман сау болыңдар, давайте, келесі видеода кездескенше.